Бүгін Қазақстан Халық Ассамблеясының үлкен отырысы болды, сессиясы болды. Елбасының баяндамасын бәріміз тыңдадық. Елбасы бүкіл Қазақстан халқын ынтымаққа, бірлікке, жақсылыққа, жеңістерге шақырды. Сондықтан мен ойлаймын, 17.5 миллион асқан Қазақстан Республикасының азаматтары өзінің президентінің, өзінің көшбасшысын тыңдап, еңбегін аямай, мықты ел жасауға бәріміз бірге атсалысамыз деп ойлаймыз. Ассамблея, Қазақстан ұлттар ассамблеясы 1995 жылы дүниеге келген, содан бастап мына өзінің жұмысын, еңбегін 21 жыл жақсы атқарып келе жатыр. Бас кезінде әртүрлі әңгімелер болды, ондай ұйым бізге керек пе, керек емес пе, бірақ осы 21 жыл Қазақстан Республикасына ассамблея керектігін дәлелдеді. Себебі осы ассамблеяда әр ұлт ұлыстың, ұлттық мәдени орталықтардың, бірлестердің ең мықты өкілдері жиналып, мына татулыққа, бірлікке, еңбекқорлыққа, игілікке шақырады. Сондықтан осындай мекеме Қазақстанға қазір керек, көп жұмыс атқаратын әлі алда. Еліміз аман болсын, халық тыныш болсын.